Özgüd Akbarat. Astanada löskörlördü takırga oturgızgan Әл Баракат Құрылыс компаниясының бас директоры Бақытжан Тойымбетов қамауға алынды. Мемлекеттік кіріс жөніндегі департаменті қылмыстық іс қозғап тергеуді бастап кетті. Еске сала кетсек, жаз кезінде Елорда шенділері Әл Баракат Құрылыс компаниясы салынбаған үйге ақша жинап лөскөрлерді алдап жатыр деп мәлімдеген еді. Әкімдік мердігердің құрылыс жүргізуге лицензиясы жоқ деп құзырлы органдарға шағым түсірген болатын. Алайда қамауға алынған бас директор Бақытжан Тойымбетов сол кезде бұл қала билігі ұйымдастырған арандатушылық деп ақталған еді. Алайда құзырлы органдар Бақытжан Тойымбетов он шақты құрылыс компаниясы атынан лөскөрлерден ақша жинап алаяқтық жасады деп отыр.